Шешең келеді, әні. Мынадай баланы бірінші көруім. Ай, Алла, бұттарының арасына қысып өсіреді, қолтықтарына тығады. Содан, ей, мама, мына қара, мына қара, көзімді ойып ала жаздады. Мына қара, мама, мына қара. Өзіміздің балдарымыз бетімізге тіке қарап көрген жоқ. Қазір отырмыз мынада немереден таяқ жеп. Ит мінез тіпті, ит мінез десем, ірі кісі ренжиді. Шымшып алатын кәне бар ғой, даже шайтанын қағып алатын. Жынын қақпай жүр ғой шешесі. Жалғыз қара қыз суда бар кіші. Қой, кәні.